16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Адам баласы білім алу, қандай да бір мәселені талқылау, әңгіме дүкен құру, пікір алмасу сияқты діни, не дүниеуи мақсатта басқа адамдармен бас қосуға мұқтаж. Мұсылман адам осындай кез келген отырысты тиімді пайдалануға тырысады. Бұған қатысты асыл дінімізде көптеген әдептер тіркелген. Бағдарламамызда солардың бір бөлігіне тоқталамыз. Біздің қазақтағы мәжіліс сөзі жалпы араб тілінен алынған, араб тілінен енген кірме сөз болып есептелінеді. Бұның түбірі араб тілінде жүлус, отыру. Бізде бұны мәжіліс деп аталды. Адамдар бір нәрсеге келісіп, кеңесіп отыратын болса, оны мәжіліс деп атайды. Отырып, алқа болып, бір нәрсені бір шешімге келуін айтады. Сол секілді Құран-ы Кәрімде де Аллах Тағала қасиетті аятында олар бір мәселені мұшауара арқылы, мәжіліс, келісу арқылы шешеді дейді мәселелерін. Демек, адамзат баласы үшін жалғыз өзі ғана ешкіммен келіспестен жұмыс істеуі ол көп деген қателіктерге соқтырады. Көпшілікпен ақылдаса отырып, мәселесін шешкен өте тиімді жол болады. Арғында да әрбір отырысымыз жақсы отырыс болатын болса, дұрыс отырыс болатын болса, ол отырыста да Алла Тағала ұлықталатын болса, ол отырыста да Алла Тағала марапатталатын болса, ол отырыста Алла Тағаланың алдында бір үлкен жақсылыққа, игілікке жететін отырыс болып есептеледі. Бір жерге отырып, жиналып бір мәселені талқылайтын болсақ, ода әрине береке болады. Береке қай жерде жамағат болатын болса, сол жерде береке болады, берекесін арттырады. Сондықтан жалғыз басқа емес, мәжіліс құрып, халқа құрып бір мәселені шешетін болсақ, сол жиналыс түрінде шешу керек. Алланы естен шығармау. Алла Тағаланы еске алып, оның құлдарына тек жақсы істерді бұйыратынын әрдайым жадында ұстаған қауымның отырысына береке кіреді. Жиналған отырысы бос сөзге, өсек, өтірік, ғайбат сынды пайдасыз сөздерге толы болған қауымға асыл дінімізде қатаң сөгіс айтылған. Аллах Тағаланы еске алмай, ислам шариғатынан насихатталмай, бір-бірін жақсылыққа шақырып, жамандықтан қайтаратын насихаттар болмағаны себепті жаңағы періштелер біздерге куәлік беріп, Аллах Тағалаға сондай хабар жеткізеді екен. Ей Раббым, осындай пенделеріңнің куәгері болып келдік. Сондай бір қайырсыз отырыстар болды. Ол жерде сенің есімің еске алынбады. Ол жерде ислам шариғатынан уағыз насихат болмады. Бір-бірін жақсылыққа шақыру, жамандықтан қайтару деген нәрсе болмады деп хадис мағынасында айтуынша, ол періштелер Аллах Тағалаға куәлік береді екен. Аллах Тағала ондай отырыстардан, ондай жиындардан Аллах Тағала берекені алып қояды екен. Пайғамбарымыз, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, жиындардан Алланың есімін атамаған күйде тарқаған кісілерге нендей өкініш. Олар отырған орындарында есектің өлексесін қалдырғандай болады деп айтқан. Пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи хадис шерифінде келеді. Алла Тағаланың жаратқан бір періштелер бар дейді. Ол періштелер жер бетінен аралап, қай жерде Алла Тағаланың ұлықталып жатыр, қай жерде Алла Тағала марапатталып жатыр деп іздеп жүреді дейді. Сол отырыс тауып алған кезде періштелер бәрі бірін-біріне жиналып, бірін-бірін иығына тиіп, бірінші көкке дейін жетеді екен де. Одан кейін отырыс біткеннен кейін Алла Тағала тарапына көтеріледі екен. Сонда Алла Субханаһу ва Тағала сұрайды екен: "Менің құлдарым не жасап жатыр?" деп. "Сенің құлдарың Алла Тағала марапаттап жатыр, Алла Тағала ұлықтап жатыр" дейді екен де. Сонда Алла Субханаһу ва Тағала сұрайды екен: "Олар мені көрді ме?" деп. "Я Раббым Алла, Алланың атымен ант етемін, олар сені көрген жоқ" дейді. Алла Субханаһу ва Тағала сұрайды екен: "Ей періштелер, егер де олар мені көрсе не істеуші еді? Егер де, Я Раббым Алла, егер де сені көрсе, олар одан сайын жақсы ұлықтаушы еді.
одан сайын жақсы саған хамдалар мен шүкірліктер мен пәктеулер айтушы еді дейді. Ендеше оларға жеткізіңдер, мен оларды күнәсін кешірдім, оларды жәннатқа кіргіземін деп айтады екен. Жақсы адам мен отыру. Хадис мәтіндерінде адам досының дінінде, ендеше кіммен дос болып жүргеніңе мән бер деп айтылады. Сондықтан мұсылман адам әрдайым иманды да инабатты. Көркем мінезге ие жандармен мәжіліс құрады. Кім өз иман деңгейінің беріктігіне сеніп, жаман қылықты адамдармен бірге отыратын болса, оның жамандығынан жұқтырып алары сөзсіз. Мәжілісте әрине білімі бар адам бірінші басқарады. Ол мәжіліс діни мәжіліс болатын болса, оны әрине діни білімі бар адам, Құраннан ілім бар, тәпсірден ілім бар, осындай діни барлық жақ саладан ілім бар адамдар мәжілісті жүргізген жақсы. Мәжілісті отырысты басқарған сол кісілерге лайықты. Мәжіліс жүргізіп жатқан адамның мәжілісін тыңдап, үндемей тыңдап отыру, қолдан келгенше сол мәжілісте айтылған нәрселерге амал ету, барынша сол амал етуге тырысу. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, ізгі отырыс пен жаман отырыстың мысалы әтір сатушы мен көрік басушы іспетті. Әтір сатушының жағымды иісі сенің үстіңе сіңеді. Ал көрік басушы не киіміңді күйдіреді, не оның жағымсыз иісі үстіңе сіңеді деген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям иякум вал жүрус дейді. Мына жол бойында отырмаңдар дейді. Жол бойында басқалар кедергі жасамаңдар деген мағынада келеді. Иякум вал жүрус. Яғни сонда сахабалар радиаллаһу анхум Алланың елшісі, я Алланың елшісі, егер де бізге осы жерде отыру міндетті болса, яғни біз осындай жерде біз өзіміз мәжіліс қылып, өзіміз шешетін бір мәселелер болған кезде біз не істейміз деген кезде Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям, егер де сендер осы жерде жиналыс жасауларың керек болған болса, онда сендер жолдың ақысын беріңдер дейді. Яғни сахабалар бұл Пайғамбарымыздың саллаллаһу алейхи ва саллямның сөзіне таңғалып, я Расулуллах, жолдың қандай ақысы деп сұраған кезде Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям, көзді жаман нәрседен тыю және де біреуге зиян тигізбеу. Жиналған жұртқа сәлем беру. Қандай да бір жиынға тап болған кісі бірден отыра кетпей, отырыс иелеріне сәлем береді. Қайтар уақытта да бірден тұрып кетпестен сәлеммен тарқасқаны дұрыс. Өйткені аз адам көпшілікке сәлем беруі қажет екендігі жайлы көптеген хадистерде баян етілген. Отырысын тағы да бір әдептерінің біреуі отырысқа кірген кезде сәлем беруіміз керек та. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух деп толымен беретін болсақ, нұр мүсіндер болады. Және отырыстан кетіп баратқан кезде де тағы да сәлем беруіміз керек та. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям хадис шерифінде айтады: "Отырысқа келген кезде сәлем беріңдер, отырыстан шыққан кезде сәлем беріңдер. Екінші сәлем бірінші сәлемнен артық емес" деген екен. Яғни бұл сәлемдесу Аллаһ тағаланың игілігі мен рахмын берекетін тілеу, ол еш уақытта артықшылық болмайды. Үнемі айтып жүретін болса, келген кезде де, кеткен кезде де нұр үстіне нұр болады. Бос орынға отыру. Мешіт немесе сол сияқты көпшілік орындарда алдыңғы шепте отырған адам сол орынға басқа адамдардан гөрі лайықты деп есептеледі. Мұсылмандық әдеп бойынша кейіннен келген адам қай орын бос болса, сол жерге жайғасқаны жөн. Яғни бұрын келген кісіні етекке қарай ығыстыру дұрыс болмайды. Үлкенге құрмет көрсетіп, кішіге ізет көрсетпеген бізден емес деді. Жалпы отырыстың әдептерінде бізде дәстүрімізде жақсы болып қалыптасқан өнегелер бар. Олардың бірі үлкен адамдарды жиындарда, отырыстарда төрге шығару, құрметтеп жоғарыдан орын беру, үлкен кісілерді жастарға мән беріп, өзінің дастарханда отырғанда сый-сияпатын беру, бала кезімізде кездесіп жататұғын дүние аталардың, үлкен қариялардың алдына қария табақ келетін болса, бас қойылатын болса ас мәзірімен, одан
құлақ кесіп төменде отырған жастарға, жас балдарға құрмет ретінде оны ұзатуы жақсы дәстүрлерден болып есептелінеді. Бұл біздің дінімізде негізі бар, үлкенді құрметтеу, кішіні ізеттеу деген тәрбиелік мәні бар өнегелер. Пайғамбарымыз, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, кімде-кім отырған орнынан тұрып, қайта оралатын болса, өз орнына отыруға хақлы деп айтқан. Пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям жалпы отырған адамды орнынан тұрғызып, орнына отыруды мақрух деп есептеген де. Яғни ол бір әдепсіз амал әрекет деп есептеледі де. Ал егер де жаңа біз келген кезде адамдар сығылып орын беріп ататын болса, ол нұр үстіне нұр да. Яғни ол сығылып орын беру, яғни бір-бірімізге деген сүйіспеншілік, бір-бірімізге деген махаббат, бір-бірімізге деген сыйластығымызды күшейтеді. Одан кейін шама келгенше, мүмкіншілік болғанша отырысын аяғына дейін отырған дұрыс та. Сондай бір қысыл таян болмаса, ол отырысты тастап кету ол әдепсіздікке жатады да. Екі адамның ортасына отырмау. Өзара сұхбаттасып отырған екі кісінің арасына рұқсат сұрамастан отыра кетуге дініміз тыйым салады. Бұлай ету біздің салт-дәстүріміз бойынша да дұрыс емес. Мұның себебі ол адамдардың өздеріне ғана қатысты жеке әңгімелері, ортақ мәселелері мен кейбір сырлары болуы мүмкін. Отырыс әдептердің біреуі үлкен адамдарды, білімді адамдарды, үлкен басшыларды сыйлап құрметтегеніміз дұрыс болып есептеледі. Үлкен адам келетін болса, орнымызды беріп алға қарай отырғызатын болсақ, ол да жаңа үлкенге деген сыйластық, үлкенге деген ілтипат болып есептеледі. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям кез келген жерде отырған, яғни белгілі бір орынды өзіне тағандай төрде бізде отырады, төрде отырып алады басқа жақта. Бірақ пайғамбарымыз ондай таңдамаған, кез келген жерде отырып, кез келген жерде мәжілісті жүргізе берген. Және де өзі мәжіліске кешігіп, мәжіліске басқа мәжіліске келетін болса, арт жағынан келіп отырасың, тыныш отыра салатын болған. Яғни мен пайғамбармын деп төрге шығып жаңа нетпеген. Қай орын болатын болса, сол орынға орынға. Мәжілісте тыныш отырып, сол мәжіліс жүргізіп жатқан адамды тыңдап, оның айтқандарына құлақ салып отырады. Артық әңгімеге араласпау. Отырыс кезінде өзіңе қатысы жоқ сөздерге араласуға болмайды. Хадис мәтіндерінде кім бір қауымның әңгімесіне құлақ салса, ал олар оны ұнатпаса, онда қиямет күні оның құлағына еріген қола құйылады деп айтылған. Ал егер олар басқалардың тыңдағанына қарсылық білдірмесе, ондай әңгімені тыңдаудың күнәсі жоқ. Екі адам отыратын болса, ортасына барып, олар рұқсат бермесе, ортасына отырып алу, ол да әдепсіздікке жатады. А егер де өздері беріп, жаңағыдай арамызға отыр, ортамызға отыр деп, өздері сыйлап құрметтеп отырғызып алатын болса, онда ешқандай әбестік жоқ. Одан кейін үш адам отырып, екеуі құлағына сыбырласуда, ол да әдепсіздікке жатады. Арғанда да екі адам отырып, құлағы бір-бірінің құлағына айтып, пішпіш етіп, әңгіме айтатын болса, үшінші отырған адам жаманда отырма деп жаман ойда болуы мүмкін де. Өйткені лағанат еткен сайтан лағанатулла адам баласын әр уақытта араларын ашуға тырысады. Одан кейін тағы да әдептердің біреуі, егер де бәріміз білтірді білетін болсақ, бәліміз білетін тілде сөйлеген дұрыс та. Екі адам басқа ұлт болып, сол екі адам өз тілінде сөйлеп, үшінші адамның білетін тілін біліп тұрып, бірақ өз тілдерінде сөйлеп шүлдір деп айтатын болса, ол да бір әдепсіздікке жатады. Яғни өз жерде де жаңа үшінші адам мен жамандап жатырма, мен туралы бір жамандар сөздер айтып жатырма деп ойлап қалуы мүмкін. Бірақ олар ол туралы жаман ойда, жаман сөз айтылмаса да, бұл да бір әдептілікке жатады. Одан кейін мәжіліс аяғында Алла Тағаланы ұлықтап өтуіміз керек. Яғни Алла Тағалаға хамдлер айтуымыз керек. Ендеше отырыс әдептеріне қатысты бұл бағдарламамызды төмендегідей жолдармен түйіндесек болады. Мәжіліс құрған адамдар Алланы естен шығармауы керек. Үнемі жақсы адамдармен отыруға тырысқан жөн. Мәжіліске келген адам отырған кісілерге сәлем береді. Кешігіп келген кісі бос тұрған орынға ғана отырады. Сырласып отырған екі адамның арасына отыруға болмайды. Қажетсіз әңгімеге араласу дұрыс емес.